Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Сіздермен осы қара шаңырақ астында тағы да жүздесіп отырғаныма өзімді қуанышты санаймын. Енді өнеге тұтатын адамын кім дейді? Әрине, қай бала болмасын, кім деген болмасын, алдымен өзінің әкесі мен шешесіне ұқсауға тырысып бағады, өздеріне соларды үлгі өнеге етеді. Одан кейін әлемге танымал болған халқының аяулысы, өзінің ерекше өні, ерекше бір қасиетіменен тыңдаушыларын баураған, көрерменін сүйсіндірген Роза Бағланова апамыз. Мен сол кісіге көптеп еліктеуші едім. Оның кейін тағы да басқа айтарым, кім білген? Былайша айтқанда, сол кісінің жолын қуамын деп, мен әрине ойлаған да жоқпын. Кезінде радиодан, Алматыдан сөйлеп тұрмыз дегенде, Әнуарбек Байжанбаев ағамыздың даусына еліктеуші едім. Мінекей сол кісінің жолын қуып, бүгінде мен де сол сала мамандығын игердім. Адамды өнеге тұту ол үлкен бір оның қасиетіне, адамгершілігіне, сезімталдығына және де еңбекқорлығына қарап әркім әртүрлі өзіндік бір бағытта бейімделеді. Мен өнді солай деп оған өзімнің ұғымым бойынша. Анам өте еңбекқор, іскер. Және біз бүгінгі істеген ісін ертеңге қалдырмауға тырысатын, алысты жақындатып, жақынды одан да өзіне жақын тартатын сондай адам еді. Мен енді сол кісінің тамаша бір қасиеттерін бойыма сіңіре білдім. Онымен қоса ол кісінің бір ерекше тағы бір қасиеті жатар алдында Аллаға сиынып, елді аман болсын, жауды аман болсын деп тілек тілейтін. Мен сол кездерде күлетінмін. Мама неге жау аман болсын, ел аман болсын дегеніңізді ұғамын деп. Ой, баламай, жау тыныш жатса, елді халықта тыныштықта болады деп. Сол бір сөз менің әргізде ойымнан кетпейді. Соны мен де бүгінгі күндері қайталап отырам. Онымен қоса енді әкемде сондай ақ көңіл, кеңпейіл кісіні ренжітпеуге тырысатын соғыс ардагері сондай адам еді. Қалай деген күнде де ол кісілердің жақсы қасиеттерін бойыма сіңіруге тырыстым. Кімді тыңдасаң да ойланып, оның байыбына барып, жаңағы адамның ой жүйесіндегі ақылын тыңдай отырып, сарапты дейтін. Онымен қоса ойланып барып, оқсы кішкені мақал мәтелшіл еді. Анам өз ақылы мақылақ, кісі ақылы шоқырақ деп кейде қалай болғанда да сарапқа салып, жаңағы таразы басын теңестіруге тырысатынды. Біреудің дүниесіне қызық па? Ондай байлық байлардан да қалған. Және де біреудің бей күнәсін арқалама. Әргім қандай адам болмасын, олардың әрбір адамның өзінің бір жетіспей жататын қателіктері мінсіз адам олып болмайды деп солай маған айтып отыратын. Келетін көмегім болатын болса, сұрағанға қол үшін беремін. Енді ол дейді өмірдегі ұстамды басты өзімнің қағидам. Қандай іс болмасын, оның жетесіне жетпейінше, мысалға өмірде істеген, мынау атқарған жұмысың барлығы, қалай деп айтуыма болады, толық мәнді болмайтын сияқты болып тұрады. Сондықтан да бастаған ісімді соңына жеткізуге әргезде де тырысамын. Әрине, мінезсіз адам болмайды ғой. Біреуге артық айтқан сөзімді артынан ойланып қалатынымда бар.
Менде енді кішкене бір тоқтаусыз көрген дүниемді кейде айтып қалам. Енді былайша айтқанда, мынадай сөз бар ғой, шындықтың бетіне ешкім де тура қарап тұра алмайтындай. Мінекей сондай кездерде бір қатты кететін кезімде болады. Себебі көріп біліп тұрған нәрсеңді оны айтпайынша кейде өзім шыдай алмайды кетемін. Енді ол мүмкін менің мінім болар, бірақ та соны жуып шаюға кейде тұрсам, адамдарды жалпы ренжітпеуге тұрсам, ол енді бірден біреуді ренжісең, ертең өзің соған қатты ойланып, соған қатты қайғырып, ішкі жан дүниең алпарысты болады мысалға. Енді ол алпарыстан кейін жүйкеңіз тозады. Мен енді соны былайша айтқанда, оның барлығы әрине менің бойыма бірден келді деп айта алмаймын. Ол жүре-жүре өмірді көре-көре келе бойға сіңген осындай бір жақсы өзіме бір мінез қалыптастыра бастадым шындығын айтқанда. Достарыңыз көп пе дейсіздер? Шындығын айтсам, санаулы. Өмір тәжірибемнен алып қарағанда, былайша айтқанда, аузымды бағып, аяғымды аңдап басатындай сондай дәрежеге жеттім. Мысалға, ол достың да досы бар. Ол енді айтқан кейбір сырыңды кей адам оны дұрыс түсіне ала ма, түсінбей ме, ол да белгісіз. Ол екінші өзінің бір досым деп санаған адамын айтады. Оның барлығы қалай қабылданады мінекей. Сондықтан достарды кішкене шын ниеттегі адамдарды көре білген жөн ғой деп ойлаймын. Оның үстінде, ал енді былайша сыйластықпен араласатын адамдарым өте көп. Әрине, әр кезеңнің өзінің жақсы жаманды жақтары болады. Бір қолымен берсе, екінші қолымен алады дегендей. Біздер мың өліп, мың тірілген қазақпыз. Осы байтақ даласын, елін, жерін бабаларымыз ұрпақтар үшін қорғап, бүгінге жеткізіп отыр. Ал енді бүгінгі жүректің жарасы әлі жазыла қоймаған, ол желтоқсан егемендіктің туын көтеріп бүгінгі күнде біз өзіміздің туымызды тігіп, өз ана тілімізді құрметтеуге тереземіз бүгінгі күні теңеліп, жастардың дінімізге өз ойымызды еркін айтуға жеттік деп ойлаймын. Мінекей бүгінгі күнде көптеген біздің жастарымыз шет елдерде білім алып, өзінің еліне келіп, одан алған іс тәжірибелерін, елін халқын көтеріп, соны өркен ниетті елге айландыруға өз үлестерін қосуда деп ойлаймын. Енді аталы сөз алтынға тең. Мысалға, қазақтың батасында батпандай байлық жатыр дейді. Мен мысалға балаларымды үйден шығарда оларға жол болсын айтып, өзімнің ақ тілегімді, батамды айтып, тілектестігімді айтып отырам. Абай атамыз айтқан ғой. Адамның санасы өлшеулі, Алланың санасы өлшеусіз деп. Мінекей осындай қағидалы сөзді бір Аллаға сиынып, өзімнің жиі айтатын аталы сөзім осы. Қазақ болғандықтан ұлттық дәстүрімді ұстанамын. Оның ішінде әрине ұлттық діни мейрамдар, мейрамдарға құрметпен қараймын. Тек мен өзім енді ораза ұстамаймын, ораза ұстамасам да мешітке барып,
Аллаға жалбарынып, өткендерге оларға Құран оқыту деген сияқты. Бұл менің енді өзімнің мұсылмандық, қазақтық парызым. Бұған мен ойымша мемлекет бағдарлама жасауы керек пе деп ойлаймын. Үлгі боларлық ұлттық құндылықтарды, дәстүрімізді ұлы бабаларымызбен биікке ұмтыла білген адамдарды дәріптеп, оларды бүгінгі жастарға, жас ұрпаққа үлгі ету керек. Ұл-қыздарын, батырларын елге таныту арқылы жаңа ел арасында көптеп осындай жақсы пікірлер қалыптаса бастаған. Енді мен оны тіпті арыға бармай қояйын, бүгінгі күнде біз айтатын болатын болсақ, Димаш Құдайбергеннің мұхит асып, әлемде қазақ деген ел барын білдіріп, қазақтың қара домбырасын әлемге танытып, осыны дәріптеуінің өзі, мен айтам, бұл негізінде біздің ұлттық кодымыздың негізі деп ойлаймын. Енді әрбір ата мен ана өзінің баласын жаман болсын деп ойлаймын. Қайтқан күнде де олар өзінің балаларын биіктен көргісі келеді. Бірақ та біздер бүгінгі күндері еркіндік беріп жүрдік пе деп ойлаймын. Әрине, оның ой санасына жетер жақсы еліктеушілік тудыруда. Бұл, мен ойлаймын, енді кішкене мемлекет тарапынан сондай бір шаралар ұйымдастырылса. Себебі бұл балалардың, әсіресе жас балалардың еліктеуінен, олардың жаңағы бейберекетті кетуінен тыю болған болар еді. Әрине, өзімнің отбасымда қазақша сөйлеймін. Ойлауым да қазақша. Ал енді өз ана тілімді дәріптеуде мен барған ортамда, жүрген жерімде өзіміздің сол кездегі ұлы адамдар жайында мақал мәтелдерменен, жақсы бір аңыз әңгімелеріменен есте қаларлықтай жаңағы даналар ұлағатын тілге тиек етіп, қазақ тілінде ортама дәріптеп отырам. Әрине, әргінгі өзінің туған жері, ата тегінің болған жері ыстық қой. Мен енді мынау Шалғайдағы Шұбартау елінде тастақты, таулы, баршатас елді мекенінемін. Бұл енді негізінде бұл Шұбартау менің ата жұртым, өзім туған жерім басқа жер. Бірақ та сол ата жұртымда өсіп, сол жерде балалық шағымды өткізіп, сол жерде есейіп, ес біліп, оң мен солымды тани білдім. Елге деген, жерге деген әр адамның жүрегіндегі сағыныш, өзін қастерлей білуі, оның әрбір тасы, мысалға айтатын болатын болса, мен үшін өте қымбат. Жаңағы елді, халықтың әл-ауқатын көтеруде, көркейтуде өзіндік үлестерін қосқан ел. Енді ол айта берсе көп, оның барлығын енді жеткізу мүмкін емес. Елге деген, жерге деген әр адамның жүрегіндегі сағыныш, өзін қастерлей білуі, оның әрбір тасы, мысалға айтатын болатын болса, мен үшін өте қымбат. Енді не деп айтуға болады? Мен де осы сіздермен болған шағын сұхбатымда өзім аяқтай отыра осы Семей арнасының жас әріптестеріме еңбектеріңіз жанып, осындай тамаша шығармашылық хабарларды көрермендеріңізге ұсынып, оның көрермендері көп болсын деген келеді.